Ұлттық ғылыми медициналық орталығы акционерлік қоғамының бас директора Байгенжин Абай Қабатұлымен дәл қазір біз тікелей байланысқа шыққалы отырмыз. Абай Қабатұлы, биылғы жылдан қайырлы күн, биылғы жылдан бастап, яғни марапаттардың қатарына Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген дәрігері марапаты қосылды. Бұл марапат иесі өзіңіз әрине, марапатыңыз құтты болсын дейміз ең алдымен. Енді бұл жаңа құрметті атақ алудың әсері де ерекше болар. Мен енді дәрігер болғаныма 56 жыл, биыл 57 жылға кетті. Шын айтсам, бұл Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігері деген маған ерекше қымбат. Өйткені бұл енді нақты біздің өзіміздің кәсібімізбен емдеу, бұл тек қана менің наградам емес, бұл мыңдаған дәрігерлермен жалпы мына медицина саласында істейтін бүкіл менің коллегаларымның марапаты деп санаймын. Өйткені жалпы медицина жалғыз адамның қолынан еш келмейді. Бұл коллегиалдық жұмыс. Сондықтан әлгі үлкен ескі қазақтың мақалы бар. Жалғыз ағаш орман емес, жалғыз қалқан қорған емес деп. Сондықтан біз коллегиально түрде жұмысты барлығын атқарамыз. Бірақ енді соның арасында бірінші болып маған бергеніне біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемеліне үлкен рахмет. Ол кісенде жалпы бүкіл жағдайды ескере отырып, бүгінгі денсаулық сақтау министрлігі және біздің Қазақстанның фонд социального медицинского страхования дейміз, олар да қазір жаңа өзгерістер енгізіп, жалпы мынау финанс жағынан барлығын экономикалық сапасын барын көтеру, екіншісі мынау қазір біраз құқықтық жағдайларға қазір енгізулер жасап жатыр. Оның барлығы біріншіден біздің жалпы өзіміздің дәрігерлердің мен медсестралар медбикелерін қорғау, екіншісі көп жағдайда қазір мынау орысша айтқанда упрощает дейді, жеңілдету. Сондықтан әрине оған себеп бүгінгі президенттің жарлығы болған шығар. Сондықтан әрине бүгін барлығымыз осы марапатқа ие болғандар қуанышты. Жақсы, енді өзіңіз айтқандай, бұл марапат сіздің өміріңізде, кәсіби қызметіңізде өте бір маңызды рөл атқаратыны белгілі. Жалпы енді осы саладағы аса бір үздік жетістіктеріңіз туралы да бізбен бөлісе кетсеңіз. Ол көп. Біріншіден айтарым, біз Қазақ, осы біздің ұлттық ғылыми медициналық орталық өткен 10 жылдықта 3 рет Еуропа одағының медицина саласындағы ең бірінші жүлдені алды. Ол деген Еуропа одағы біздің жұмысымыздың сапалы екенін танытты. Екіншісі, біз 2003 жылдан бастап мынау асуша клетка дейміз, стволовые клетки. Сонымен айналысып, мінекей 19 жылы біз соған үкімет премиясын алдық Әл-Фараби атындағы. Сол бұл жетістіктер енді әрине жалғыз емес. Өйткені Қазақстанда біз бірінші болып жүрекке операция жасадық 2004 жылы 7 апрель күні. Мына стенд қоюды үйрендік. Соның барлығын Қазақстанға дамыттық. Бүгін әрбір облыста қазір соның барлығын жасай алады. Оның барлығы біздің ұжымның, біздің коллективтің арқасында. Енді өзіңіз қанша жылдық тәжірибеңіз бар, халықтың қалаулысы болып жүрсіз, яғни өзіңіздің осы алған марапатыңыз мына жас буындарға, өзіңіздің ізіңізді басып келе жатқан, артыңыздан еріп келе жатқан жас мамандарға қалай ықпал етеді деп ойлайсыз? Жалпы мен енді жас болсын, үлкен болсын, біреулерге кеңес беруге қорқам. Өйткені
ол дұрыс болмай шығуы мүмкін. Бірақ сен өзің, мен мысалы өзімнің жасағанымды үйретем. Соның арқасында қазір біздің мына ұжымымыз өте жақсы қадам басып өрліп келе жатыр. Жас дәрігерлеріміз, жас хирургтарымыз қазір бізден асып түсті. Сондықтан мен айтайын дегенім, оның барлығы енді жай ғана үйретпей, өзіңнің примерің, өзің пример қазақша үлгі болу. Өзіңнің үлгіңмен соны көрсетіп жүрсең, соның барлығы жастарға үлкен өнеге және тәрбие. Марапаттан бөлек өзіңіздің тәжірибеңіз бар. Бұл жастардың өсуіне, кәсіби өсуіне дейікші, ықпал етеді. Осы марапаттан кейін де бір жаңағы қызығушылық туындайды жастар арасында. Сізге қарап өссек, сіз секілді болсақ, сізден де асып кетсек, ұстаздан шәкірт озат деген бар, сол секілді бір сондай бір әсер етеді деген біз сенімдеміз. Сізге көп рахмет. Аман болыңыз, марапатыңыз тағы да құтты болсын. Үлкен рахмет сіздерге. Сіздерге саулық тілеймін. Рахмет.